Сүреттен мұқият 5 секунд қараңыз. Нені, нелерді көрдіңіз? Ең бірінші нені көргеніңізге емес, қайсысы ерекше әсер қалдырды, яғни қайсысына қайта-қайта қарай бергеніңізді айтыңыз. Ал сол зат арқылы мен сізге қандай қасиетіңізден құтылу керектігін айтамын. Жалпы сізде, менде, олда, тіпті бәрімізде білгішпіз ғой. Құрбымыздың, досымыздың, сіңіліміздің немесе ініміздің үйіне қонақ болып бара қалсақ, әйтеуір ақыл айтып жататынымыз бар. Түкке жарамайтын, істен шыққан теледидарды шығарып тастамайсыңдар ма? Оу, жаңа тоңазытқыш құтты болсын, ескісі қайда? OLX арқылы сатып жібермейсіңдер ме? Артық затты не қыласыңдар тар жерде? 6 жыл бұрын алған машинаңды әлі деп жүрсің бе? Сатып жаңасын алсайшы. Пәленшемен араласпай қойшы, саған 3-4 килограмм салмақтан құтылу керек қой. Басқаға не істеу керектігін, неден құтылу қажеттігін, кімнен аулақ жүру керектігін, бәрін-бәрін білеміз. Сондықтан да сырт көз сыншы деп бекерге айтпаса керектен аларымыз. Сырт көзге өзгенің кемшілігі де, оған не қажеттілігі де барлығы байқалып тұратыны рас. Сондықтан да ешкімнің өзіне неден құтылу, не қажет екенін нақты біле бермейтіні де рас. Сонда біз кімге ақыл айтады дейсіз ғой? Дұрыс. Ақыл айтатын адамды таппасаңыз, онда психологиялық тестке жүгінген жөн. Мысалы, сізге не істеу керектігін анық айтып бере алатын психологиялық тесттің бірі осы. Суреттен ең бірінші нені анық көрдіңіз? Мысық. Сізге токсинді жағымсыз қарым-қатынастардан құтылу керек. Ағзаны жолына бір рет токсиндерден, шлактардан тазартып тұрмаса не болатын дәрігерлер айтып еді. Аралас құралас адамдардың арасындағы токсиндерді тауып, олармен байланыс түзбесеңіз, өміріңізде де ағзаңыздағыдай ауырлық, бұзылыс, қиындықтар болады. Жақын араласып жүрген адамдар арасында сіздің ақкөңілділігіңіз бен аңғалдығыңызды өз пайдасына қолданатын кім? Сіздің жанды жеріңізді, әркімнің жаралы жері болатыны белгілі, әрдайым әңгіме арасында қыстырып, тақырыпқа қосып, содан соң көзінің астарымен сіздің реакцияңызды бақылайтын кім? Мотивация емес, керісінше, қажетіңізге кері тартуға көмектесіп, үнемі сізді төмендетіп отыратын адамдар кімдер? Мұндай адамдармен қарым-қатынасты осы кезден бастап үзген жөн. Көз. Сізге ұзақ ойланудан, жоқ, маңызды шешім қабылдауды кейінге шегере беру әдетінен құтылу керек. Ол үшін күдіктене беруді доғарыңыз. Мейлі, сіз өте сақ адам шығарсыз. Не нәрсені де жетірет өлше бір рет кескен жөн деп ойларсыз. Алайда бұрыс болса да шешім қабылда беруіңгенің жөн. Қателесуден еш қорықпаңыз, бастысы өзге емес, өзіңіз үшін шешім қабылдаңыз. Осы бастан ұзақ ойланатын кемшілігіңізбен күрессеңіз, бұдан былай жақсы мүмкіндіктерді жіберіп алмайсыз. Ағаш. Қажетсіз, түк пайдасы жоқ істерге уақыт шығындау әдетінен құтылыңыз. Ол үшін бір апта күнделік жүргізіңіз, күн тәртібі бойынша жүріңіз. Пайдасы өте аз, бірақ көп уақытыңыз бен күшіңізді алатын жұмыстар қайсы? Жүйкеңізді жұқартатыны қайсы? Рахат сыйламайтын, қаншама жыл маңдай теріңізді төксеңіз де табысыңызды көбейтпеген жұмыс жеміс салмаған ағашқа ұқсайды. Мұндай пайдасыз шаруаның сізге керегі не? Осы бастан жақсылап ойланып, жұмысыңызды ауыстырыңыз, немесе өміріңізге өзгеріс енгізіп көріңіз. Қас. Суретте адам қасына ұзақ тоқталсаңыз, сізге осы бастан жағымсыз ойлардан арылу керек. Тұнжырататын, мұңайтатын ойлар санаңызды жиі улап ала ма? Ой, сізде емес, сіз оны басқарып үйреніңіз. Көңілсіздіктен, жаман көңіл күйден құтылу үшін ең бірінші кеудеңізді тік ұстап жүруге дағдыланыңыз. Төмен емес, алдыңызға тіке қарап жүруді әдетке айналдырыңыз. Көңіл күйіңіз түскенде, көңілсіз кезіңізді сырттай бақылаңызшы. Басыңызды төмен салбыратып отырасыз ба мұндайда? Көбінесе оңаша қалғанды жақсы көресіз бе? Олай болса, бұдан болай оңаша жерге емес, аспанға көбірек қараңыз. Айналаңызға қарап, тек жақсы нәрсені көруге тырысыңыз. Сондай-ақ, айнаға тіке қарап, мен бақыттымын деп бірнеше мәрте өз-өзіңізге қайталаңыз. Бұл тәсіл санаңыздан жаман ойларды қуып, өміріңізге қуанышты жағдайларды шақырады. Құрметті көрермен, сіздің көзіңізге бірінші болып не басылды? Пікір ретінде жазып қалдырыңыз. Назар аударғаныңызға көп рахмет. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.